Саяси лауазымда отырған президенттің туыстары қызметінен кетеді. Қазір жолдауда айтылған тапсырмаларды жүзеге асыру тетіктері талқыланып жатыр. Бұл туралы әділет министрлігі Қанат Мусин мәлімдеді. Мемлекет басшысының жолдауында саяси реформалардың 10 бағытын ұсынған болатын. Олардың арасында президент өкілеттілігі де айтылған еді. Әділет министрі мемлекет басының жақын туыстарына кімде жатқызылатынын атады. Сонымен тізімге президенттің ата-анасы, балалары, асырап алушылар кіреді. Ата-анасы бөлек ағайындарының аға-інілері мен апа-сіңлілері, атасы, әжесі, немересілері жатады. Президент жекжаттары, ерлі-зайыптылардың жақын туыстары да басшылық қызметте бола алмайды. Осылайша олар енді премьер-министр, сенат, мәжіліс төрағасы, министр, облыс, аудан, тіпті ауыл әкімі де бола алмайды. Самұрық-Қазына, Байтерек сияқты ұлттық компанияларда басшылық қызметке жол жоқ. Министр суперпрезиденттік және президенттік реформаның ара жігінде түсіндірді. Заң жобаларды қазір әзірленіп жатыр. Парламенттің қарауында биыл тамыз айында жолданады. Ал жыл соңында оларды қабылдау жоспарланып отыр. Аудандық облыс әкімдерінің шешімдерін бұрын президент любой әкімнің шешімдерін бұзуға құқысы бар еді. Енді қазіргі өзгерістерге сәйкес бұндай нелерді президент енді жасай алмайды. Ол шектеу емес па? Конституциялық өзгерістер бойынша ол тек қана сол органдардың төрағасын ғана тағайындалады. Ол шектеу емес па?